Бәріңізге мына классында, короче, түсірдім өте қызықты видео, өйткені бүгін мен, короче, мына тегіс жерде, короче, тегіс жерде выживание ойнаймыз. Короче, менде қазір выживание болып тұр. Короче, мощный, мощный видео болмақшы. Сіздер болса, видео бастамай жатып, арнаға жазылып, лайктарыңызды аямай басып, видеоны көре берсеңіздер болады. Ендеше біз кеттік. Короче, достар, біз не істейміз бірінші? Короче, достар, біздің, короче, сундукты ашамыз. Ең бірінші біз мынаны аламыз да, там мыналарды жинап аламыз да, потом қазір қалғандары керек емес бізге. Мына палкалар, короче, короче, мыналардың бәрін бір жерге жинап қояйықшы. И бізде мынандай бар екен әлі, достар. Короче, мынандай жинап, жинап аламыз да, ең алдымен осыларды егіп тастаймыз. Блин, жақындатып, жақындатпай. Осы жерге там біреуін, осы жерге там біреуін, там біреуін. Короче, осы жерге төртеуін әдемілеп тұрып егіп тастадым. Короче, достар, короче, осы жерден бастап мыналардың бәрін егіп тастадым. Короче, палкалардың бәрін. Палка деп, палка екен ғой, сөйтсем. Короче, енді мыналардың өскенін күтпейміз біз. Мыналар, ой, көті боқ, мә, көті боқ, көтіне андай мыртық, екі мыртығы шықты ішінен. Не деп осылар бітпейді, слиздар. Осы ше, осы модтарды жек көремін мен. Фонтан, осы слиз, осы модтарды жек көремін. Короче, достар, қарап отырмай, жазып, лайктарыңызды аямай басып отыра беріңіздер. Короче, достар, өз видеомызды жалғастыра береміз. Короче, мына топор, короче, мына заттардың бәрін алып, сундукты бұзып тастай салайық. Короче, қарап, Киллстайл, Киллстайл деген топты кім біледі, достар? Алькизет құрған. Короче, Алькизеттің өз тобы ғой енді. Короче, мыналарды бұзып аламыз. Короче, бізге не, верстак жасау керек. Короче, достар, мынаны бұзамыз. Короче, достар, қазірше дамығанымыз осы болыпты. Короче, мен кішкене сақ қоя салдым енді. Не, короче, ағаш жетпей қалыпты. Мыналарды жасап қойдым. Енді енді көреміз. Енді мыналар өссе, жақсы болар еді енді тезірек. Достар, давай, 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 дави, дави, дави. Короче, біз скелет тауып, тез өсіре аламыз ба, достар? Айтпақшы, иә, скелет табу керек бізге. Түн болған күту керек, достар. Короче, мә, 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 өле қалдым. Мен саған керек емеспін, көсе, маған керек емессің. Біз мына жерде мынаны өлтіреміз. О, өлік Мартықбай, сен не қатысың? Мә, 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 мә. Короче, бізге де егер мынаған қайтсақ десең, мындай. О, ана тұр екен мынандай. Достар, ұмытып кетейін дедім осы. Короче, мынандай сиырларды бұзып алсам, үстіме сәл болса да броня жасап алар едім. Кетпеші, әкешім деп мына өлтірді ғой мыналар. Слизді деген кәдімгі адамның нервысына тиеді, шашыла береді, шашыла береді, өлтіріп тастады адам. Най, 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 Ютубты көтереміз. Короче, Ютуб көтеріп тастайық. Мен Ютуб, достар, ана жазыла беріңіздер, жазыла беріңіздер, тек қана жазыла беріңіздер. Тоже адастық біз, достар. Біз Ютубты көтереміз, ал мен болсам үйім толмай қаламын. Не болды енді, достар, мынау үйім? Ух, толы. Ой, мен топорым бітейін деп жатыр ғой. Бергелі, мұрпоқ, қолмен ағыра берейінші. Мен топорым бітті. Короче, екі бітті деппін ғой, бітеді. Короче, и метикош, метикош, кезет, кезет, қалайсыңдар? Ей, өліксің бе? Өлмейді екен ғой мынау. Мына сиырды өлтіру керек екен бізге. Сен, сен, сен Ютубты көтересің, арнама жазыласың, лайк басасың. Сен, сиыр, лайк баспасаң, мен сені сауламын. Берге, өле қал, өле қал. Короче, достар, мен келіп мощный броня жасап алдым ана сиырлардың жүнімен. Короче, мына киіп алдым. Короче, зың болып тұрған шығар. Короче, мыналар өссе, жақсы болар еді, достар. Біз че то, короче, қазір скелеттер шығады, біз дайындала беруіміз керек уже. Короче, палкалармен, короче, қылыш мылыш, короче, короче, короче ғой, короче. Короче, достар, короче, арнаға жазылсаңыздаршы. Короче, басқа айтарым жоқ. Короче, біз Дриамға ұқсаймыз, ал Дриам мені танымайды. Короче, Дрям кім таниды, достар? Ана жазып, лайк басып кетейік. Дрям кім танымайды десеңіз. И жестко пайда болады осы зомбилар ше. Аспаннан түсе ме, ұшып түсе ме? Крипер көтіміз ұқсап. Біз Ютубты көтереміз ба, білмеймін. Короче, енді көтіміз кісіп отырып жерде ұйықтап кетсем де. Короче, қырлақ кәдімгі скелеттен шақырыңдар. Паразан, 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 каразан, стразан. Біз зомбимен қырыламыз. Общем, короче, достар, осы жерден видеоны аяқтаймын, а то менде память толып кетеді, білесіңдер, менде видео қысқа болып шығады. Ал сіздер осы арнаға жазылып, лайктарыңызды басты деген үміттемін. Енді, короче, осы жерден видеомды мен аяқтаймын. Короче, в общем, сіздермен болған Нұрдәулет. В общем, давай.